Барлықтарыңызға сәлем. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен сіздермен бүгін сірне деп атаған өзімнің өз рецептімде дайын болатын осы сірне тамағымен бөліскім келеді. Бір кісілер айтуы мүмкін қазір сірне тамағы бұлай болмайды деп. Дегенмен бұл өзімнің рецептімде осылай тамақ болғаннан кейін мен осыны сірне деп атадым өзімше. Рецептте пияз болады, картошка, сәбіз, капуста, перец, помидор, тауық еті, тәтті болгар бұрышы және чеснок болады. Біз майымызға пиязды 5 минуттай қуырып алатын боламыз. Қатты қызарудың керегі жоқ, қызармай кәдімгідей қуырып алатын боламыз. Одан үстіне болгар бұрышын және чеснокты салып, тағы да 5 минуттай қуыратын боламыз. Бұлардың дәмі шығып, иісі шыққаннан кейін үстіне құстың етін салатын болам. Құстың етін қуырмаймыз, тек үстіне енді қалған тамақтың бәрін тек үстіне салатын боламыз. Салып жайып шығамыз. Тек қана жуамен болгар бұрышы, чеснок қана қуырылады бұл жерде. Үстіне тұзымызды себеміз кішкене. Морковь саламыз. Менде енді үйімде, менің отбасымда сәбізді көп ешкім ұната бермейді, өзімнен басқа. Сондықтан өте аз, жарты ғана морковьті қосамын. Сіздер көптеу қоссаңыздар болады. Переціміз себеміз үстіне. Тағы да өздеріңізге ұнайтын қандай да бір специялар болса, мысалы дәмдеуіштеріңіз үйлеріңізде өздеріңізге ұнайтын сала берсеңіздер болады. Помидорымызды салып үстіне. Отымызды жай қойып қоямыз астын. Үстіне картошка саламыз. Бұл өте дәмді тамақ болып шығады. Картошканың үстіне тұз, перец, тағы да үстіне кішкене салып шығамыз сеуіп. Өзінің солінде күшті болып пісетін тамақ болады. Сочный тамақ. Бұл жерде мен қамыр қосам, себебі қамырсыз бізде, мен жолдасым қамырсыз тамақты көп тамақсынбайды. Сондықтан барлық тамақтарға мен қамыр қоса берем. Қамырымызды жайып алып, үстіне осылай сұйық маймен, алақаныммен жайып шығамын. Сұйық майды жағып шығамын. Және де осылай кішкентай бөліктерге бөліп аламын. Бөліп алып, осы сұйық май жағылған бетін үстіне қарата отырып, қазанымызға орналастыратын боламыз. Капустаның үстіне орналастырамыз. Ең жоғарғы бетіне ғана орналастырамыз қамырды. Капустамызды саламыз, одан кейін қамырымызды саламыз. Қамырымызды жаңағы айтқандай сұйық май жаққан бетін жоғары қаратамыз да. Осылай қамырымызды салып шығамыз. Сөйтіп, бетін жауып 10 минут қатты отта қайнатамыз да, кейін 30 минут қатты отта 10 минут қайнағаннан кейін 30 минут жай отта пісіріп алатын боламыз. Өте дәмді, сочный, мощный тамақ болып піседі. Жасап көріңіздер, қыздар. Кейде жұмыстан асығып, жай келіп қалған кезде асығып тамақ пісіретін кездер болады ғой. Сол кезде пісіретін тамақ өте, мен сондай кездерде көбірек пісіремін осы тамақты. Тойымды, еще дәмді, керемет тамақ. Ол біздің отбасымызға ұнайды. Көбіне біздің отбасымызда осындай тамақтар желінеді. Шөптен андай жасалған жеңіл тамақтарды өте ұнатпайды. Тамақ ішпеген дейміз деп отырады жолдасым, сондықтан осындай қамыр қосқан тамақты көбірек дайындаймын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Жасап көріңіздер. Өте дәмді. Асыққан кезде 1 сағаттың ішінде дайын болатын тамақ. 40 минутта дайын болады осы тамақ. Қолдауларыңызды күтемін. Баршамызға ас болсын, пісіріп жатсаңыздар.
қыздар. Үстіне осындай көк жуамды сеуіп қойдым, аппетитно көрінсін деп.